Қазақстанның вокзалдарында пойызға туған-туыстарды шығарып салуға тыйым салуы мүмкін. Үкімет өкілдері мен Қазақстан темір жолы компаниясының басшылары билетсіз сапарға шығатындардың жолын кесу үшін осындай қадамға бармақ екен. Будет осуществлено ограничение доступа лиц без билетов на перроны. Биыл пилоттық үлгіде Нұр-Сұлтан қаласындағы Нұрлы жол вокзалы мен Қарағандының вокзалындағы перронға билетсіз азаматтардың өтуіне шектеу қойылмақ. Біз мұндай шараны 2000 жылдың басында ұсынған болатынбыз. Алайда ол кезде қоғам наразы болғаннан кейін жүзеге аспай қалғанды. Қазіргі таңда құқық қорғау органдары және жауапты мекемелермен бірлесе отырып, перронға тек жолаушылар шығу керек деген шешімге келдік. Әзірге ірі вокзалдардан бастауды жөн санап отырмыз. Кішкентай бала көтерген жүгі көп әйелін немесе қарт анасын жүргел тұрған пойызға шығарып салғысы келетіндерді де өткізбей қояма деген сауал ашық күйінде қалып отыр. Оның үстіне бұл әдістің жемқорлықты түбегейлі жойып, тиімді болатынына да кепілдік жоқ. Өйткені пойыз билеттерін алып сатарлардың жолын кесу үшін енгізген Мобиус қосымшасы да толыққанды көмектеспей тұр. Пысықайлар онда айналып өтіп, билеттерді еселеп сатуын жалғастырып жатқан көрінеді. Шымкенттің өзінде ғана бір күнде 6 алып сатар ұсталыпты. Қазақстан темір жол компаниясының өкілдері мұның бәрі спекулянттарға жазаның жеңілдігінен деп, бұл бағыттағы заңды қатаңдату керек деп отыр.